Сәтбаев қаласында қаралы үйге келген адамның 5 жасар қызын көршісі зорлаған. Қыз баланы үйіне қамап ұстаған азаматты жазалау оқиғасын әлеуметтік желідегілер ушықтырған деп хабарлайды Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев. 23 шілде күні сағат 21:00-де Сәтбаев қаласының Ішкі істер басқармасына Жезқазған қаласының тұрғыны өзінің 5 жасар қызының жоғалып кеткен туралы хабарлайды. Жоғалып кеткен бала Сәтбаев қаласына туысының үйіне келген. Жергілікті еріктілер барлық мессенджерлер мен әлеуметтік желілерге жоғалған баланың фотосы мен дерегін салып іздеу салады. Тұрғындардың айтуынша, бала түскен үй жақында ғана туысынан айырылып қара жамылып отырған шаңырақ. Қыз бала күнді жоғалып кеткен. Полиция қызметкерлері бірнеше сағат бойы қала көшелерін, үй маңын дауыс орайтқышпен хабарлап іздестірген. Көрші қолаңға сұрау салған. Бұл жағдайға көп адам куә болады. Жоғалған бала көрші подъездің бірінші қабатындағы пәтерден табылған. Полицейлер бала тоқтаған үйдегі барлық пәтердің есігін қағып жүргенде бір пәтерден баланың дауысы естіледі. Сол кезде қыз баланы 60 жастан асқан адамның қамап отырғаны туралы ақпарат мессенджерлерде лезде тарап кеткен. Хабарға дүрліккен 100-ден астам тұрғын сол үйдің алдына жиналып күдіктіні өз қолдарына тапсыруды талап етеді. Жан-жақтан жиналған азаматтар терезені сындырып үйге кіруге ұмтылады. Полицияға көмекке қосымша күш келіп, шлем мен бронежилет деген қызметкерлер үйді қоршап алды. Болып жатқан жайтты қатысушылар дереу телефонға түсіріп, әлеуметтік желілерге таратып жібереді. Әлеуметтік желілерде тіпті сол пәтерде тұратын әкелі баланың суреттері де лезде тарап кетті. Сағат түнгі 12:00-де табылған бүлдіршінді бетін орамалмен бүркеп көтеріп алып шыққан, жалаңаштап шешіндірген, аузы скотчталған баланы төсектің астына тығып қойған деп хабарлады атын атағысы келмеген бір тұрғын. Үй иесінің бұрын-соңды сотталған баласы полицейлер келгенше ізін суытып үлгерген деген де ақпарат бар. Оқиға орнына келген облыстық ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ернар Қалиақпаров халықты тарауға шақырады. Онымен бірге қала әкімі Асқар Идрисов пен қала имамы да халықты тыныштандыруға тырысады. Дегенмен ашулы халық күдіктіні өз қолымен жазаламай, қайтпайтынын айтып тарқамай қойған. Баланы алып кеткеннен кейін халық күдіктінің үйіне лап етіп кіріп барлығын қиратқан. Бұл оқиға басқа да көршілердің үрейін туғызады. Сағат таңғы 4-ке қарай ашулы халық полиция бөліміне жиналады. Кішкентай бүлдіршіннің ауруханада жатқандығы туралы хабар жиналғандарды одан сайын ашуландырып, олар күдіктіні беруді талап етеді. Сағат таңғы 4:30-да полиция ғимаратына собор тартылады. 4:35-те полиция қызметкерлері аспанға оқ атуға мәжбүр болған. Жиналғандар ғимаратқа қолына түскенді лақтырып, тас пен өртегіш құралдарды жаудырғаннан кейін өрт сөндірушілер шақырылады. Полиция бөлімінің жанында тұрған бір автокөлік өртке оранған. Таңға жақын халық үйлеріне тарай бастайды. Таң атысымен қала әкімі мен құқық қорғау органдары ресми мәлімдеме жасады. Құрметті қала тұрғындары, жоғалған қыз бала табылды, қазір анасының жанында. Тыныштықты сақтап, әлеуметтік желілерде тарап жатқан жалған ақпараттарға сенбеуге шақырамыз деп ақпарат таратты Сәтбаев қаласының әкімінің баспасөз қызметі. 24 шілде күні таңғы сағат 6:00-да Қарағанды облысының Ішкі істер департаменті баспасөз қызметі мынандай ақпарат таратады. 23 шілде сағат 21:00-де Сәтбаев қаласы полиция бөліміне Жезқазған қаласының тұрғыны 5 жасар қызының жоғалған туралы хабарлады. Еріктілер мен полицияның жеке құрамы жүргізген іздеу шараларының арқасында бала көп қабатты үйдің бірінен табылады. Қазір бала ауруханада делінген құзырлы органдардың баспасөз релизінде. Күдікті ұсталды, дегенмен 10 шақты адам оны қолға беруді талап етіп отыр. Бұзақылықты тыю үшін оқиға орнына құқық қорғау органдары қызметкерлері жұмылдырылды. Қарағанды облысының департамент полицейлері қоғамдық тыныштық пен қала тұрғындарының қауіпсіздігін сақтау мақсатында барлық шараларды жасауда деп хабарлады департаменттің баспасөз хатшысы Жанатай Сембеков.